2008 жылы Қазақстан Республикасының Ресейдегі елшілігінің қолдауымен Мәскеудегі аймақтық қазақ ұлттық мәдени автономиясы осы қаладағы ұлттар үйінің ғимаратында Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлова туралы өмірге айналған ерлік кітабының таныстырылымы өтті. Қазақ халқының батыр қызы Әлия Молдағұлованың өмірі мен ерен ерлігі Қазақстан мен Ресей халықтары достығының мәңгілік символына айналды. Кітап авторлары Ғалымжан Байдербес пен Ұзақбай Қауыс бір кездегі жас бойжеткеннің тағдыры туралы баян ете келіп, оның қайсар мінезінің қалай қалыптасқаны туралы толғандырады. Дәл осы күні 1855 жылы Париж астрономиялық обсерваториясының директоры Урбан Леверье тарихтағы тұңғыш синоптикалық картаны жасап шығарады. Ауа райының қалыптасу технологиясына байланысты, Урбан картада ауаның жоғары мен төмен қысымын доға сызу арқылы көрсеткен. Дегенмен кей жерлердегі ауа райының өзгеретін аймақтарын бақылауға болатын. Әлбетте, бүгінгі синоптикалық картадан ауа қысымы доғасынан басқа да көптеген белгілерді байқауға болады. Заманауи синоптикалық карта өзінің ата тегінен әлдеқайда көбірек мәлімет береді. Себебі бүгінгі мамандар метеорологиялық техникалық құрал жабдықтардың көмегіне жүгінеді. жылы археологтар Сақ тайпасына тиесілі жәдігерді тапты. 2012 жылдан басталған Жетітөбе мен Байзақ қорғандарындағы қазба жұмыстарының нәтижесінде мамандар 45 алтын әшекей және ер адам мен жыртқыш құстың қаңқаларына кез болды. Қорған ерте темір дәуіріне жатады. Шамамен біздің заманымызға дейінгі 1-3 ғасырларға тиесілі. Ғалымдар табылған құс қаңқалары аңшы бүркіті деген тоқтамға келген. Ал ер адам Сақ тайпасының ақ сүйегі болуы мүмкін. жылдың 19 ақпанында америкалық өнертапқыш Томас Алва Эдисон 1093 патентінің арасындағы ең әйгілі нөмірі 200-521 патентіне қол жеткізеді. Құжатта Эдисонның механикалық жолмен дыбысты басып шығаруға арналған машинкасына деген авторлық құқығы қорғалады. Өнертапқыш оны фонограф деп атаған. Эдисонның ойлап тапқан жаңалықтарының арасында дәл бастысы болып осы фонограф саналады. Ал Томас Эдисон болса, тарихқа әлемге аудиобаспаның сырын ашқан ғалым ретінде енген.